Әлібемен сөйлескеннен кейін өзімді қоярға жер таппадым. Бір жағынан ұлымның ақылды боп өсіп келе жатқанына қуансам, екінші жағынан оны отбасылық кикілжіңдерден аулақ ұстамағаныма өкіндім. Ұлым менің жүрегім ауырмасын деп, өзінің қандай азап шегіп жүргенін жасырып келіпті. Балам, мына флакондарды қоқысқа тасташы. Апа, мына дәрінің бәрін сен ішкенсің бе? Енді не істейін? Сенің ішетінің коньяк, менің ішетінім дәрі. Туған баласының өмірі құрдымға кетіп бара жатқанын көру. Маған оңай дейсің бе? Апа, сенесің бе, сенбейсің бе білмеймін. Көп сөйлемей қойын. Менен сені ренжітпеймін. Уәде бер. Балам, мен сенің ақылды екеніңді білгем. Сен талантты, ақылды, текті отбасынан шыққан баласың ғой. Қойшы, апа, мақтамай қойшы. Театрға кіріп жатсам айтарсың. Ал әзірге демалыстан. Істейтін іс жоқ. Істейтін іс жоқ несі. Мен қазір Әлібейді алып келем. Сен шеберханаға бар да, әкең басына қоятын тасқа тапсырыс бер. Сосын Әлібей үшеуміз әкеңнің басына барып қайтайық. Тұрсын марқұмда отбасының орынды екенін көріп, ана дүниеде тыныш жатсын. Жанат, мына жердегі шайлар қайда кеткен? Тұрған орында тұр. Жоқ, сен мені түсінбедің, мына жерде 10 банк тұрған. Мен оның бір банкке салып қойдым. Бөлек-бөлек қойып қайтесің. Сен 10 түрлі шайды бір банкіге салып қойдың ба? Олар әр түрлі ғой. Біреуі гүлмен, біреуі мелисамен, көк шай, қара шай. Жоқ, оның сыртындағы суреттері ғана әр түрлі. Ішінің бәрі бірдей, өзім көріп шықтым ғой. Қарашы қанша жер бос қалды. Мен ана жерге өзімнің ауыл шаруашылық кітабымды қойып қойдым. Одан да неге мына жерге тыңайтқыштарыңды әкеп қоймадың? Малдың қиын қалай алып келмей жүргеніңе таң қалам. Қайдан біліп қойдың? Мен сол үшін алғам сенің банкілеріңді. Міне. Мен ана температураның тыңайтқыштарға әсерін зерттеп жүрмін ғой. Жанат, менің пәтерім саған ауыл шаруашылығы академиясы емес. Бір нәрсе әкелерде, болмаса лақтырарда алдымен менімен ақылдашы, өтінем. Әйтпесе менің бояуларымды керек емес деп лақтырып тастайсың да, өзіңнің қиларыңды әкеп қоясың. Жарайды, мен саған ертең жаңа банкілер әкеп берем. Керек емес. Одан да мыналарды сасытпай алып кетші. Апа, бүгін кешке саябаққа барып қыдырып қайтамыз ба? Уәде бере алмайм, балам. Бірақ қол тиіп жатса барамыз, жарай ма? Ал мен сізге орталықта жұмыс істеуге көмектессемші. Бірақ сіз маған нағыз жұмыс беріңіз. Жарай ма? Жарайды, балам. О, әжем келді. Қайырлы таң, балапандарым. Жаным сал. Қалайсың, қызым? Сәлеметсіз ба, апа? Бәрі жақсы. Әже, мен бүгін апама жұмыс істеуге көмектесем. Ал мен сені бүгін алып кетейін деп келсем, Дана, Әлібейді жібересің бе? Ал жұмысшы, апама кім көмектеседі? Ал маған кім көмектеседі? Әкең атаңның мүрдесіне қоятын тасқа тапсырыс беруге кетті. Ол келгеннен кейін үшеуміз зират басына барамыз, балам. Балам, әжең дұрыс айтады. Әжені де ұмытпау керек. Әжеңнің сөмкесі және атаның зиратына қоятын гүлді сен алып барасың. Жарай ма? Гүлді өзім сатып алам. Атамның қандай гүлді жақсы көргенін мен білем. Онда бара ғой. Көрдің бе? Онда да жұмыс көп екен. Ал кешке әжең әкеп тастайды. Иә.
Рахмет. Бүгін ауа райы жақсы болып тұр екен. Иә, тамаша. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Ұлыңыз ақшаның бір бөлігін төлеп қойыпты. Иә, енді олар біздің аурухананың есеп шотында тұр. Бүгіннен бастап отаға қарқынды түрде дайындықты бастаймыз. Сол, жарайды онда мен сосын келермін. Рахмет. Ильяс, балам, ота жасатуға ақша таптың ба? Айналайын күнім, қайдан алдың? Жұмыстан алдым, апа. Жұмыс қой. Жақсы ол тәрбиелеп өсіріпсіз. Басқа біреу болса, кеудесін керіп мақтанар еді. Ал Ильяс болса, тып-тыныш жұмысын істеп, ақша тауып жүр екен. Және де ешқандай еңбектен қашпайды. Кәдімгі жұмыс. Ерекше ештеңесі жоқ. Күнім ау сол, ол бала кезіңнен сондай. Жаныңды тындырып қоятты, бірақ оған мақтанбайды, мақтауды күтпейді. Ал ана үшін бұл қандай бақыт десеңізші? Иә. Әже, қара, әкемнің театрының афишасы ілініп тұр. Бүгін кешке спектакль екен. Көруге барамыз ба? Жоқ, балам. Әртістер спектакль әкеңсіз ойнайды. Әкең ауырып қалды. Демек енді әкеммен Бақтаға секілді ойнай ма? Бақтаған сенімен қалай ойнайды? Енді менімен бірге саябаққа баратын, маған түрлі теңіз жер жайлы, мұхиттар жайлы айтып беретін. Онда ол сендерге жиі келіп тұратын болды ғой. Иә, енді Бақтаға біздің үйде тұратын болды. Оның не? Басқа тұратын жер жоқ па? Енді апам оған тұрмысқа шығайын деп жатыр. Әже? Мен сіздерді көп ұстамайын. Тек орталыққа байланысты соңғы жаңалықтарды айтам. Қандай да бір алға басу бар ма? Аздаған, бірақ біз бір орнымызда тұрған жоқпыз. Бірнеше ақша құюға дайын тұрған инвесторлар табылды. Сол қаржыға 2 бөлмеге жөндеу жүргізуге болады. Оларға көп рахмет әрине. Бірақ 2 бөлме деген тым аз ғой. Мен әлеуметтік желі арқылы көптеген мүгедектермен пікір алысып, орталықта не болғанын қалайтындарын сұрадым. Көпшілік нені қалайды екен? Әркімнің қалауы әртүрлі. Біреуі фотосуретпен, басқа біреуі тігінісімен, тағы басқа пісірумен айналысқысы кеп тұр. Бұл өте тамаша ғой, Дана. Иә. Студия жетекшілері үшін жаңа еңбек орындары пайда болады. Ал мүгедектер үшін қосымша мамандық алуға мүмкіндігі туады. Иә. Ең бастысы, олар бір-бірімен араласады. Ұзақ жылдар бойы 4 қабырғаға қамалып отырған ғой. Ал егер ақша табылмаса, біз оларға не ұсынатын боламыз? 2 бөлмемен лифтісі жоқ ғимарат па? Ең бастысы алдымен бастап кету. Әрі қарай мемлекеттің қолдайтынына сенем. Гүлшат, ең бастысы алдымен қолымыздан іс келетінін, бізге сенуге болатынын дәлелдеуіміз керек. Біз өзімізді жақсылап көрсетеміз, Данажан. Сондықтан еңсен түспесін. Әлі бәрі де жақсы болады. Таңертең ғана өмір сүргім келмеп еді. Ал түсте ұлымның ота жасау үшін ақша тауып жүргенін білдім. Сен неге мен алдап кеттің? А? Енді қайтып ренжітпейін дегенің қайда? Мен сені әкең басына қоятын тасқа тапсырыс беруге кеткен шығар десем, ал сен... Осыдан кейінде қалай ғана саған сенуге болады? Апа, болмайтын нәрсе бола шу көтермеш. Бүгін бермесем, ертең берем. Бәрі демалыста жүр ме? Сен демалыста жүрген жоқсың. Сені жұмыстан шығарып жіберген. Көшеде афишалар ілініп тұр. Спектакльдің тұсаукесері сенсіз өтіп жатыр. Үйде балаң да сенсіз өсіп жатыр. Театрда әлібейде ешқайда қашпайды. Ол сенің ойың. Ал Дана бақытқа күйеуге шықпақшы. Әлібейге де ұнайтын көрінеді.
Оны саған кім айтты? Әліби. Соқыр жігіт оны саябаққа апарып ойнататын көрінеді. Соқыр жігіт! Ал сен 12 мүшесі түгел, сап-сау еркек. Өз отбасыңды сақтай алмай отырсың. Апа, болып қойш. Я сақтай алмадым, енді маған нағыл дейсің. Сол үшін менің түбіме жетпексің бе? Жарайсыңдар, қыздар. Аздаған үзіліс. Ана жақта терезенің алдынан қытырлақтынан мен лимонадты алып, әлденіп алуларыңа болады. Бара беріңдер. Эльмира. Бара ғой, бар. Біздің мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған орталығымыз жұмыс жасай бастаған кезде, мен мылқауларға арналған арнайы бағдарлама құрастыратын болам. Мынадай балалар бәрін үйренгісі кеп құлшынып тұрады. Әсіресе спорт пен биге әуес. Дені сау балаларға сондай қызығады. Біз қиындықтың бәрін жеңетін боламыз. Мүмкіндігі шектеулі бала да, ересек те, өзін қоғамда артық сезінбеу керек. Иә. Айгерім, жаңа режиссерлар ма еді? Маған көрсетші, танысайын деп едім. Серік Тұрсынұлы, қойыңызшы, үйге қайтыңыз. Кім ол? Біреудің еңбегін пайдаланып жүрген, а? Серік Тұрсынұлы, басыңызға бәле іздеп қайтесіз? Сонымен, жаңа режиссерларың кім? Мен мынау, не істейсіз? Сен бе? Иә. Но менің актерларым. Бұл менің спектакль, менің тұсаукесерім, ұқтың ба? Ал сен бұл жерден кет. Қыздар, полицияға жақында. Серік Тұрсынұлы, қойыңызшы, Серік Тұрсынұлы. Жақында тағы да бір көмекшің болады. Бірақ әрине, соқыр адамнан қандай көмек болар? Апа, сізге бақыт туралы әлібе айтты ма? Иә. Сен оған тұрмысқа шығуға қарсы емес екенсің. Мүмкін асықпағаның жөн болар. Қалай күн көресіңдер? Ақшаны қайдан аласыңдар? Мен де бақытта зейнетақы аламыз. Сол бізге жетеді. Серік менің жалғыз ұлым. Оның осылай азап шегіп жүргенін көру маған да оңай емес. Апа, оны тастап кеткен мен емес. Серіктің өзі оған отбасының керек емес екенін бар қылығымен дәлелдеп берді. Егер онымен қалсам, болашақта әліби де тап сондай болып ер жетеді. Сенікі жөн. Бірақ сенің басқа бір әйелді апа дейтініңді ойласам, жүрегім ауырады. Апа. Апа, олай болмайды. Менің жалғыз анам сізсіз. Рахмет. Рахмет, қызым. Маған бүйтіп жалғыз ұлымды айтқан емес. Апа, мен қолымнан келгенше тырыстым. Серіктің өзі үшін. Өйткені әкеме өлерінің алдында Серікті ешқашан тастамайым деп уәде берген еді. Бұлай болғанына өзім де сенбей отырмын. Мүмкін ойланарсың, қызым. Ол кезде өмірімде бақыт пен орталық пайда болғаннан кейін өткеннің бәрі ұмытылып, жадымда тек жақсы жайттер қалар деп ойлағам.
Бірақ артымда қалуы тиіс жамандықтың бәрі мені өкшелей қуып, тіпті басып озып, менің алға басуыма кедергі келтіре берді. Апа, мінекей дайын болды. Келіңіз ойнайық. Кешке ойнаймыз, балам. Ренжімеш. Сен үйде жалғыз қалмайсың. Қазір Бақыт ағам мен Каспер келеді. Сен олармен бірге саябаққа барып қыдырасың. Маған қыдырған ұнамайды. Не болды? Бақыт ағам саған ұнайтын еді ғой? Каспермен де дос едің. Каспер жақсы ғой. Бірақ енді Бақыт аға менің досым емес. Неге? Ол сені ренжітті ме? Айт, қорықпай. Бақыт аға менің досым болғаннан кейін ойнайма десем, сізге ұнау үшін ойнайды екен ғой. Әліби, саған бұл сөзді кім айтты? Әкең айтты ма? Жоқ, әжем айтты. Тоқ, кіруге бола ма? Болады, Бақыт. Біз есік қақтық. Ал сіздер естімейсіздер. Әліби, дайынсың ба? Қазір дайын болады. Әліби, кел, көйлегіңді ки. Мүмкін 9 құмалақты өзімен бірге алып барасың. 9 құмалақ ойнамақ болғанбыз. 9 құмалақты мен де жақсы көрем. Сіз де ойнай аласыз ба? Күмәнің болмасын. Жарайды, біз кеттік. Әліби, 9 құмалағың мен Касперді ал. Мені қуып жетіңдер. Кел, балам. Көйлегіңді ки. Сау болыңыз, апа. Сау бол, балам. Алло? Кім? Полиция? Иә, қазір барам. Дана, менің картинама қарап, көңіл күйің түсіп кетті ма? Кеше ғана бәрі жақсы еді ғой. Әлде Бақытқа тұрмысқа шығу туралы ойыңнан айнып қалдың ба? Серікпен қалам деп шештің ба? Апам Әлібиді Бақытқа қарсы қойыпты. Шынымды айтсам, өзімнің де жүрегім дауламайды. Енеден жолың болмады. Сол кісі кіріспейтін жерге кірісіп жүреді екен. Сенің орныңда болсам, Әлібиді оған көп жібере бермес еді. Оның не? Туған әжесі емес пе? Ол Әлібиді жақсы көреді. Ол үшін уайымдайды. Енеңе менің жеке өміріме араласпа демейсің бе? Ол Әлібиді емес өзін ойлап жүрген шығар. Ұлының әйелі болса, оның басы ауырмайды ғой. Сосын саған жабысып жүргені. Жоқ, Сабира. Ол шынымен де ұлының бақытты болғанын қалайды. Ал мен олай ойламаймын. Ол ана есер ұлынан әбден ығыр болған шығар. Саған итеріп салып құтылмақшы. Сосын отырайын дейді ғой. Құда да тыныш, құдағи да тыныш бол. Қойшы, Сабира. Енемнің құлағын шулатқаның жетер. Ол кісі маған деген, жалпы осы жағдайға деген көзқарасын өзгерткен. Сабира, ол кісі туралы жаман айтушы болма. Жарай ма? Шын айтасың ба? Әрине. Қартайған шағымда сен мені масқара қылдың ғой. Туған баласын ақша беріп полициядан шығарып алды. Өзіміздің қайғымыз аздай. Енді театрдың быт-шытын шығардың. Дұрсын, марқұмның. Сенің осындай халде жүргеніңді білмегені жақсы болды ғой. Апа, қойшы. Дұрсынды бүкіл қала біледі. Құрметтейді. Ал сенші. Ұлыңнан, әйеліңнен, жұмысыңнан, абыройыңнан айырылдың. Соның бәрін араққа айырбастадың. Апа, кетесің бе, кетпейсің бе? Кетем. Уайымдама. Кетем. Егер де сен өсти беретін болсаң,
туған анаң да сенен безіп кетер. Қараңыз Гүлшат, мынау менің ойластырып қойғандарым. Бірінші қабатта арбамен жүретіндерге арналған процедура кабинеті болады. Екінші қабатта, мінекей, мылқау балаларға арналған би залы болады. Ал спорт зал қай жерде болады? Үшінші қабатта. Бұрынғы конференция залды спорт зал қылуға болады. Тек бір өкініштісі бар. Ғимаратта лифті жоқ. Сондықтан арбамен жүретіндер оған көтере алмайды. Лифтсіз ол мүмкін емес. Ал лифт орнатуға біздің шамамыз келмейді. Келгенде қандай? Бүгін маған министрліктен хабарласып, олардың бізбен бірге қайта жұмыс істеуге дайын екендерін жеткізді. Солай ма? Иә, оның үстіне бір қаржысы көп демеуші де табылыпты. Онда өз идеяларымды бұл бизнес жоспарға қоссам бола ма? Міндетті түрде қос. Ештеңе қалдырма. Ертең баспасөз мәслихат өтеді. Және де демеушілермен кездесетін боласың. Дана. Дана, Әлібе қайда? Мен оны үйге алып кетейін деп келдім. Әлібе жоқ. Ол Бақытпен бірге серуендеуге кетті. Қап, үлгермей қалғанымды қараш. Қай жерде қыдырып жүр екен, мен барып алып кетейін. Қажет емес, апа. Әлібеге Бақытпен бірге жүрген ұнайды. Айтыңызшы, апа. Соңғы рет Серік қашан өз баласына көңіл бөлді? Менің мысалы есімде жоқ. Ал Бақыт оны өз баласында жақсы көреді. Мен содан қорқам, қызым. Мен сені әлде болса Серікке оралатын шығар деп ойлаушы. Ал ол күннен күнге құрдымға кетіп барады. Дана, оны құтқаратын тек сенсің. Апа, Серіктің өзі тоқтағысы, түзелгісі келмейді. Иә, сенің сөзіңнің жаны бар. Бірақ мен Әлібеден айыра көрме. Әйтпесе мен мұны өмірден шынданып кететін шығарым. Әрине, апа. Тек сіз Әлібеді Бақытқа қарсы қоймаңызшы. Серік өз өміріне балта шапты екен деп, менің де өміріме балта шапқыңыз келе ме? Әліби, қараш, апаң қандай сұлу, е? Иә, менің апам ең сұлу. Апа бүгін сізді теледидардан көрсете ме? Иә, көрсетуі керек. Алақай, менің апам тележұлдыз болады. Қой, мен де барып киінейін. Сосын келіп, саған макияж жасайын. Ой, Сабира. Болды, дауласпа. Бүгін сен нағыз жұлдызсың. Апа, таңғы асыңызды ішіңіз. Кітапты тастаңыз, одан да мен сізге не әкелгенімді көріңіз. Рахмет, балам. Бірақ тамаққа да, оқуға да зауқым болмай жатыр. Кітапқа жай қарап жатырмын. Бар ойым алдағы ота жайлы. Бәрібірде тамақ ішу керек қой. Ішіңіз, әйтпесек біліп қыламын. Айтпақшы, басты жаңалық сараптама қорытындысы шықты. Дәрігер ешқандай қарама-қайшылық жоқ, ота жасап беруге болады деді. Әлде ақшаға бола тағы күту керекпіз бе? Иә. Күту керек тек азғына. Ақша жақында болады. Құлыным, өтінем, байқап жүрші.
Әй, балам ау. Мен үшін ауыр жұмыс жасап жүрсің. Саған масыл болғаныма намыстанам. Апа, қош. Сендей ұл берген үшін Аллаға мың мәрте шүкір айтам. Бар арманым аяғымнан тік тұру. Сол арманым орындалу үшін сенде барынды салып жүрсің, балам. Барым демес, апа. Тамақ ішіңіз, суып қалады. Мына лента есіңде ме? Иә, бұл менің бойтұмарым ғой. Бірақ мен мұны баяғыда жоғалтып алғам. Екеуміз ең алғаш танысып билегенде сен оны түсіріп алдың. Ал мен оны тығып қойдым. Осы уақытқа дейін сақтап келдің бе? Иә. Ол маған сәттілік әкеледі деп ойладым. Расында да ол мені желеп жүрді. Маңызды премьералар мен келіссөздерге барғанда оны өзімен бірге алып жүретін. Ал кейін бақыт құс менен теріс айналды. Бәрінен айырылдым. Мүмкін бұған бойтұмардың еш қатысы жоқ. Өзгерген өзің шығарсың. Бәріне кінәлі өзімнің. Сен менің қазір жүрегімде не болып жатқанын білсең ғой. Өз-өзімді тұншықтырып жатқандаймын. Бірақ, Серік, неге мұны тым кеш түсіндің? Мен қазір өзім көп жыл бұрын танысқан Серікті қайта көріп отырмын. Сені өзгерткен кім? Немесе не? Өзімнің ақымақтығым. Мен ата-анам тым ерке қылып өсірді. Ал өсе келе мен қыздарға ұнау үшін өзімді дөрекі, ерсі көрсетуге тырыстым. Серік, шын мәнінде олай емес. Еркекті ер ететін дөрекілігі емес, өзіне деген сенімділігі. Мен өзіме ешқашан сенімді болған емеспін. Аласұрып, өзімді жан-жақтан іздедім, сөйтіп жүріп, бәрін жоғалтқанымды сезбей қалдым. Осы сөздерді ерсерек айтқаныңда ғой. Қазір бәрін өзгерту тым кеш екенін түсінемін. Бірақ менің түсінгенім, әлсіз еркектің қасында әйел мықты болады екен. Тек мықты еркек қана өз әйеліне әлсіз болған мүмкіндік береді екен. Бақыттың қасында сен сондай әйел болатынына сенімдімін. Неге мұны қайтарып беріп жатсың? Ол сенікі. Сенің жаңа өміріңе де қуаныш келсін. Ол сенікі, Серік. Мен кетейін. Ас үйде апам мен Әлиби бар. Әлиби сені қатты сағынып жүр. Майра тәте, Жанат, сені шаршап көп жұмыс істеп жүйкесі шықарып жүр дегеннен кейін келіп тамағын істеп үйіңді жинастырып кетейін дедім. Сен тым болмаса үй тірлігіне алаңдамасын деп. Рахмет, бірақ мен бәрін өзім істеп үйренген. Енді оны ұмытуыңа тура келеді, қызым. Үшеуміз бірге тұрғанда бұның барлығын мен өзім істейтін болам. Үй жинау, тамақ істеу, кір жуу дегендей. Үшеуміз тұрғанда дейсіз бе? Әрине. Әуел үшеуміз тұрамыз. Содан кейін сендер маған Жанат екеуің көп немере туып берген кезде улап-шулап бәріміз бірге тұратын боламыз. Тамақ ішесің ба?
Жоқ, рахмет. Менің кетуім керек. Данада бүгін баспасөз мәслихаты, оның қасында болуға тиіс. Баспасөз мәслихатына не киесің? Барлық киімдерімді үтіктеп қойдым. Маған ана бұршақ гүлді блузкаң қатты ұнады. Сіз менің киімдерімді үтіктеп қойдыңыз ба? Әрине. Неге? Енді өзіңе Жанатқа көбірек уақыт бөлуің үшін. Өмір деген тым қысқа қызым. Оны ошақ қасы күйбең тірлікпен өткізуге болмайды. Дана Айбек қызы, мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған орталықты ашу идеясы қашан туды? Өзімде жүре алмай, арбаға таңылған кезде. Бір күні мен өзімнің көшеде ешкімге керек емес екенімді, бәріне кедергі келтіріп тұрғанымды түсіндім. Осылай сен қоғамда артық адамға айналасың. Ал мына өркениеттің бәрі қоғамдық көлік, дүкендер, бәрі сен үшін емес. Кеше ғана еркін кіретін едің, ал енді оларға күрең мұң. Автобусқа арбамен сыймайсың. Таксиде арба салатын орын жоқ. Сауда орталығына барсаң, эскалаторға тұра алмайсың. Тек бірінші қабатты аралап шығасың. Ал біздің қоғамда барлық азаматтың құқықтары бірдей екенін ұмытпайық. Сіз орталық құрылған жағдайда мүгедек жандар үшін көптеген мүмкіндіктер ашылатын жайында айтып едіңіз. Бұл идеяңыздың жүзеге асуы мүмкін бе? Менде осы ғимараттан басқа ештеңе жоқ. Сіздердің әрі мемлекеттің қолдауынсыз орталық ашылмайды. Біз бұл ғимарат ішінде мүгедектер жаңа, қажет мамандықтар алып, емделіп, өзара араласып, отбасы құрғанын қалаймыз. Ал сізді қолдаушылар бар ма? Иә. Гүлшат құрбым, ондай адамдар бар. Және олар көмек қолын созуға дайын дейді. Болашақта ашылатын орталығымызға үкімет пен демеушілер көп көмек етеміз деп отыр. Соның арқасында ғимаратта жөндеу жұмыстары да басталып кетті. Бүгін сіздерге біздің қордың есеп шотына $100,000 аударған адаммен таныстырғым келеді. Таныс болыңыздар. Ол кісі мүгедектің не екенін жақсы білетін белгілі кәсіпкер Бақыт. Бақыт? Арбаға таңылған кезде. Бір күні мен өзімнің көшеде ешкімге керек емес екенімді, бәріне кедергі келтіріп тұрғанымды түсіндім. Осылай сен қоғамда артық адамға айналасың. Ал мына өркениеттің бәрі қоғамдық көлік, дүкендер. Ай, жарымес. Ай, жарымес. Бұған қалай жол бердің? Абзал Сергул, мен бұлай болады. Сенің кесіріңнен ақымақ. Уақытты жіберіп алдық. Мұның не екенін түсінесің бе? Не? Сенің данаң үкіметпен тіл табысты. Олар оны қолдап отыр. Қараптан қарап ғимараттан айырылатын болды ма? Абзал Сергул, мен бәрін сіз айтқандай істедім. Әлгі жігіт сөзінде тұрмады. Оны бүгін өлтірем. Алдымен дананы өлтіресің. Егер ертең тікелей эфирде оның өлімін хабарламаса, алдымен ит қорлықпен өзің өлетін боласың. Оқтың ба? Жоғалт көзіңді. Тоқта. Ертеңге дейін көзің құрт. Жолым болды. Бақытты кәсіпкер деп кім ойлаған? Ең бастысы сол жақсы адам. Ал мен оны басқа қасиеттері үшін жоғары бағалаймын. Тек бұл жаңалыққа қуанғам жоқ демей қойшы. Алда қандай өмір күтіп тұрған өзің елестетіп көрші. Сабира, қойшы. Өмірдегі ең басты нәрсе ол емес қой.
Мысалы сен Жанатпен бақытты емессің бе? Бақыттымын. Әсіресе өзі үйде ойына келген істеп, олаздай анасын тамақ пісіруге ертіп келген кезде. Бұл дегенің тамаша емес пе? Ақша әйтеуір бір күні таусылады. Немесе жалықтырады. Ал жылы, шынайы қарым-қатынас адамдарды тек бақытқа бөлейді. Құдайым-ау, бұл Жанат қой. Әйтеуір қайдасың деп сұрамаса екен. Иә, Жанат. Сен неге бізге келе жатырсың? Мұнда екенімізді кім айтты? Анаң ба? Не болды? Майра тәте Жанатқа қайда екенімізді айтып қойыпты. Ол осында келе жатыр. Қазір менің жігітім кір джинсы шалбармен бір кәрзеңке картоп әкеп тұрмасын. Осы неге маған бақыт сияқты сұлу да сымбатты жігіт кездеспеді, а? Сабира, қойшы енді. Ильяс, мен сені қашанғы үйретем, а? Тап қазір Данаға барасың да оны өлтіресің. Әйтпесе мен сені... Мен саған айттым ғой. Данаға тиіспеймін. Мүмкін сен Дананы өлтірейін деп жатыр деп полицияға хабарлайтын шығарсың. Бері қара. Көзіңнен ұятыңның оянғанын көріп тұрмын. Қанат, бытшын жабы ұрттақтай туған ана танымайтындай қылып. Жарайсың. Мен қалай бұның шешесі жайлы ұмытып кеттім, а? Көріп тұрмын, соққыға шыдамды екенсің. Ал шешең бұндай соққыға шыдай ма екен? Қалай ойлайсың? Апамда шаруаң болмасын. Ол онсыз да мүгедек жан. Мүгедек пе? Обал, е? Ильяс, тыңда. Анаң қалада келе жатып, байқаусызда көліктің астына түседі. Обал, е? Хайуан екенсің ғой. Ильяс, мен сенімен саудаласқым келіп тұрған жоқ. Мені хайуан болып, сен ақ жақсы адам болшы. Бірақ жақсы адам екеніңді іспен дәлелде. Әйтпесе, анаңды мәйітханадан табатын боласың. Ұқтың ба? Жанат қайда жүр? Әлде алдынан шығып, оны жолдан ұстап алып үйге алып кетсем бе екен? Соның кесірінен масқара болғым келіп тұрған жоқ. Сабира, қойшы енді. Ол қандай сұлу күйінде жақсы көр. Жанаттың талай сылқым жігіттен 1000 есе артық екенін өзің де білесің ғой? Келді. Түрін қараш. Дана, құттықтаймын. Жарайсың. Қалыңдығымның осындай құрбысы бар мен мақтан етем. Жанат, қатырасың. Керемет сұлу жігіт болып кетіпсің. Тіпті сені танымай қалдым. Кешіріңіздер. Сіздерге кедергі келтірген жоқпын ба? Жоқ, біз кетіп барамыз. Менен кәсіпқор екеніңді неге жасырдың? Мақтанғандай болмайын дедім. Жалпы оны ешкімге айтып жарсылатында әдетім жоқ. Әсіресе апаттан кейін. Адамдардың өзімді бай мүгедек ретінде қабылдағаным қаламадым. Жұрттар секілді болғым келді. Және адамдар қандай екенін білгің келді ғой. Менен жасырғаныңа қарағанда, маған да сенбедің бе? Жоқ, әлде байқап көретін дейін. Жоқ, ол не дегенің, Дана. Саған айтудың реті келмеді. Енді мен саған бәрін айтып бере аламын. Біраз уақыттан бері досымыз екеуміз дүкендер желісіне иелік етеміз. Бірнеше жыл бұрын көлік апатына түсіп, көзім көрмей соқыр болып қалдым. Қанша ақшам көп болса да, оның көмегі тимеді. Міне содан бері көзім көрмейді. Түсінікті. Ал қазір бизнесіңді қалай жүргізіп жатырсың? Әріптесім бар дедім ғой. Оның үстінде көзім көрмейді дегені болмаса, іскерлік қабілетімнен айырылғам жоқ. Дана,
Сен маған тұрмысқа шығасың ба? Жоқ, Бақыт. Кешір. Неге? Кәсіпкер екенімді жасырғаныма ренжіп қалдың ба? Әңгіме ондай емес. Бақыт, мен Серікті сүйем. Өз-өзіме әлі келе алмай тұрмын. Қалай ғана Бақытқа тұрмысқа шықпаймын дедің? Сабира, жетер. Онсыз да жол бойы миымды жедің. Жоқ, өзің ойлап көрші. Ол өте бай жігіт. Әлібиді шетелде оқытып, киімді Италиядан алатын едің. Және ол саған қамқор болатын. Сенің қадіріңді білетін жігіт. Дұрыс айтасың. Еркек әйелге қамқор бола білу керек. Бірақ Дананың айтқаны дұрыс. Махаббатсыз отбасын құруға болмайды. Рахмет, Жанат. Жарайды, онда барыңдар. Ары қарай өзім барам ғой. Пәтеріне дейін жеткізіп салайын. Жоқ, керек емес. Жақсы. Сау бол. Мен дұрыс таңдау жасағаныма сенімді едім. Өйткені өзім қатты сыйлайтын, бірақ сүймейтін адамға тұрмысқа шыға алмас едім. Өзім жанымдай жақсы көретін ұлым, және сүйікті ісім бар еді. Сосын мен жасап жүрген жаттығуларымның зая кетпей, аяғымнан тік тұратыныма сенімді едім. Ілияс, сен мұнда не істеп тұрсың?